Сәлем, достар, сіздермен бірге кино айтушы. Бүгін мен сіздерге адамдардың өліміне қанша қалғанын білетін ерекше қабілеті бар қыз жайындағы кореялық «О времени» сериалының алғашқы сериясының қысқаша сюжетін айтып беретін боламын. Бейне басталмас бұрын каналға жазылып, лайк басып кетіңізші, бұл сіздер үшін бірнеше секундтық әс, ал біз үшін үлкен қолдау. Ендеше кеттік. Чой, Мика, есімді қыз автобустың ішінде өлең айтып келе жатыр, ал автобустың қасында күйеуі мен әйелінің көліктен кетіп бара жатқанын көреміз. Олар балалармен бірге туған күндерін атап өтпекші. Кенеттен олардың алдындағы көліктердің барлығы бір-бірімен соғыса бастайды. Ал бұл жүргізушінің автобусты дереу тоқтатуына мәжбүрлетеді. Автобустан шыққан Чой не болғанын білу мақсатында алға қарай жүре бастайды. Осы кезде адамдардың үстінен кері уақытқа қойылған таймерді көреміз. Сөйтсе бұл адамдарға қанша қалғанын көрсететін уақыт екен. Тек осы қыз ғана осындай ерекше қабілетке ие. Осылай ол жүріп келе жатып әлгі күйеуі мен әйелді кездестіріп қалады. Олар апат кезінде зардап шекпеген секілді. Күйеуі әйеліме көмектесші дейді. Чой болса оған пластыр тағып береді. Чой еркекке назарын аударған кезде оған 1 сағат 40 минут қалғанын көреді. Бұл туралы оларға айтпайды. Кенеттен әлгі еркектің жүрегі ұстап қалады, әйелі өтініп Чойдан көмек сұрай бастайды. Ал бұған қыз жай ғана күйеуіңіздің қасында болыңыз дейді, сосын өзінің қолына қарайды. Сөйтсе Чойға да көп қалмапты, таймер 167 күнді көрсетіп тұр. Бірнеше уақыттан кейін ол өзінің құрбысы Сомен кездеседі. Чой оған өзінің алып келген витаминдері мен ерін помадасын береді. Бұл сыйлықтарға құрбысы өте қуанышты, сосын со құрбысына Парк есімді еркекті кездестіргенін мақтанышпен айтады. Ал Чой әдеттегі құрбылар секілді соны бояндыра бастайды, мистер Паркты сұлулығымен таң қалдыру үшін. Парк ішке кіріп келгенде Чой оның қолына қарайды, сөйтсе оның өліміне небәрі 67 күн қалыпты. Ал оның құрбысына әлі 2 жыл бар, яғни соға. Алайда ол бұл туралы оларға айтпайды, сосын ол кезекте тыңдалуға бағытталып бара жатыр. Ал ауруханада бизнесменнің ұлы Доха өз дәрігерімен әрі ең жақын досымен сөйлесуде. Дәрігер оған сенің жүйкелік бұзылуының қойған тапсырманы орындауға кедергі келтіретін айтады. Сенің қазіргі қолыңнан келетіні жай ғана үйіңе барып демалу дейді. Дәрігердің қалам саптаурып жатқаны оның жүйке жүйесіне әсер ете бастайды. Көліктің рөліне отырғысы келген Доха өзінің қызметшісіне көлікке тапсырыс береді. Көлікке отырған оның бар назары ұшып бара жатқан жапыраққа ауады. Бұл көрініс оның сабырландыра бастайды. Алайда оның ләззатын арттағы көліктің сигналы құртады. Тезірек жүремін деген Доха педаль мен газды шатастырып алып артқа кетіп қалады. Сөйтсе ол біздің басты кейіпкерлеріміздің бірі Чойды соғып кетіпті. Шыға салып қыздан кешірім сұраудың орнына оны кінәлай бастайды. Өз көзіңе қарап жүрмейсің бе деген секілді сөздермен. Жігіттен мұндай мәдениетсіздік күтпеген Чой дұрысы сен көлікті жүргізуді үйрен деп ұрсып береді. Қыздың уақыты тығыз болғандықтан оған кету керек, алайда Доха оны ұстап қалып, денсаулығын тексеріп алғанша ешқайда жібермейтін айтады. Қызды уайымдағаннан емес, мүмкін мені сотқа берер деп қорыққаннан, Чой бұлай істемейтін айтып, кетіп бара жатқанда айтқанынан айтпаған Доха коляскіні алып оны отырғызып алады. Ауруханада дәрігер оның жарақатына эластичный бинт тағып береді, оның ешқандай сынған жері болмағандықтан кете беруіне болады. Сыртқа шықса, қырсыққанда жаңбыр құйып тұр екен, Дохаға мені театрға дейін жеткізіп салшы деп өтініш жасайды, бірақ романтикалық қасиетін жоғалтып алған Доха бас тартады. Егер осы кезде қыз үндемей кетіп қалса, кәрия болмас еді. Әдеттегіндей жігіттің қарсылығына қарамастан қыз көлікке отырып алады. Қыз мені кешіктірген үшін апаруға міндеттісің дейді, жігіт келіседі тек бір шартпен. Қыз рөлге отыруы қажет. Көп ұзамай жігіт бұл үшін өкінеді, сөйтсе қыз көлікті GTA ойынын ойнағандай айдайды екен. Діттеген жерге келген қыз өз заттарымен бірге көліктің кілтін де алып кетеді, кілт алып кеткенін бөлмеге кірген кезде ғана байқайды. Кілтті кейін бере салам деп тыңдалымға кетіп қалады, осы кезде назарын таймерге аударады, онда 104 күн қалғаны көрсетіліп тұр. Доха болса кілтін іздеп жүр, алайда кездейсоқ көрермендер залына кіріп кетеді. Ал онда төреші жей бақсынаушылардың барлығына жоқ деп жауап беруде, сосын сахнаға Чой шығып балалық шақ жайында өлең айта бастайды. Төрешілердің барлығы Дохамен бірге оның өнеріне разы, бірақ жейге тағы да ұнамай қалды. Ол Чойға сенің айтып жатқан өлеңінен сенің ешқашан ғашық болмағаның білініп тұр. Көрсетілім махаббат жайында болғандықтан сен сәйкес келмейсің дейді. Алайда Чой берілгісі келмей тағы бір мүмкіндік беріңіз деп сұрайды. Қыздың өнеріне разы болмаған Джей оның берілгісі келмейтін мінезі таң қалдырады. Сондықтан жаңа тапсырма береді. Тапсырма бойынша Чой көрермендерге өзінің жігіті ретінде қарап оны өзіне ғашық қылу керек.
залға назарын аударған қыз Доханы көріп қалады. Бірнеше минуттық танысы болғасын ба, соны жақын тартып ерінен сүйіп алады. Бірақ жүйге бұл жеткіліксіз. Сәтсіздікке ұшыраған Шой театрдан шығып кетіп бара жатқанын көреміз. Қасына Доха келіп оны неге кілдім дұрлап кетесің деп кінәлай бастайды. Алайда қыздың онымен сөз таластыруға шамасы жоқ. Қолына кілтін беріп келтірілген келеңсіздіктер үшін кешірім сұраймын деп кетіп қалады. Қыздан бұны күтпеген Доха аузы ашылып қалып кетеді. Кешке қарай Шой өзінің қабілетін білетін құрбысы Сонхенмен кездеседі. Құрбысы Шойға таймердің аяқталатын күні үйінде болып абайлап жүру керек екенін ескертеді. Осы кезде біз өткен шаққа ораламыз. Сөйтсе Шой бала кезінде таймері біткен қызды құтқаруға тырысып көріпті. Қызға жүк көлігінің келе жатқанын көрген Шой оны құтқару мақсатында көліктің алдына тұрады. Бірақ сонда да әлгі қыз конфетке тұншығып өліп қалған. Осы кезден бастап ештеңені өзгертіп тырысудың қажеті жоқ екенін түсінген. Осыдан кейін құрбылар көңіл көтере бастайды, ал Доха өзінің қызы үшін үстелді жайнатып қойыпты. Алайда Шой есінен кетпей қояды. Арада бірнеше минут өткесін Бет есімді қыз келеді. Доха оған дайындаған букетімен қымбат жүзігін сыйлайды. Бет секіріп қуанудың орнына жүзікке бір нәрсе жетпей тұр деп оның лайықты уақыт бөлмейтінін айтады. Осылай сен мені жақсы көрмейсің дегенге сілтеп, осыны өзгертсең ғана мен сені қабылдаймын дейді. Осыдан кейін олардың кездесуі кешке отбасылық аспен жалғасады. Онда Доханың отбасы әкесі Сен Мун, ағасы Бо Дин және оның әйелі Хэн Янг. Осы кезде біз олардың отбасы мюзиклге қатысты бағытталған компанияны басқаратынын білеміз. Олардың компаниясы қытайлық инвесторлардан ақша алмақша. Сондықтан ағасы келіп Дохаға инвесторларға ұнау үшін экстремалды спорт түрімен айналысу қажеттілігін айтады. Инвесторлар экстремалды спортпен айналысқанды ұнататын секілді. Бірақ мазасыз ауытқуы бар Доха үшін бұл іспен айналысу мүмкін емес. Ал келесі күні Шой Қытайдан суасты гиді болып жұмыс істеу туралы ұсыныс алады. Осылай араға бірнеше күн салып Доха инвесторларға ұнау мақсатында Қытайға келеді. Жігіт көлікке енді отыра бергенде Шойдың әуежайдан шығып келе жатқанын көреміз. Алайда қонақ үйге келе жатқан Доха қобалжулы, себебі инвестор оларды әлі қарсы алмапты. Мүмкін ол бізге ақша құйғысы келмегеннен болар деп ойлай бастайды. Бұған қарамастан Доха инвесторларды өз компанияларына ақша құюға көндірмекші. Осы кезде инвестордың хатшысы келіп ертең Геннің дайвингпен айналысатынын айтады. Доха үшін бұл танысуға жақсы мүмкіндік. Дайвинг дегеніміз су астында арнайы киіммен жүзу. Ал Шой болса оның келгеніне қуанышты, әріптестерімен бірге көңіл көтеруде. Масайрап қалған қыз бассейннің қасына отырып акулалар жайында өлең айта бастайды. Жүгірумен айналысып жүрген Доха көріп қалып оның қасына келеді. Осылай екеуі сөйлесіп жатқанда қыз байқаусызда бассейнге құлап кетеді. Дер кезінде жігіт ұстап қалғанымен Шой есінен танып қалады. Көзін ашқанда өзінің басқа үйде жатқанын көреді. Денесін бір тексерістен өткізіп алып үйден жүгіріп шығады. Ал Доха болса инвестордың достармен кездесемін деген сылтауымен онымен кездесуден бас тартқанына ашулы. Берілгісі келмеген Доха Женге қарай жол тартады. Ал Жен жігіттің кетуін өтінеді. Өзінің тек жұмыс істеп қана қоймай демала алатынын да айтады. Кенеттен осы кезде Дохамен кездесіп жүрген Бет келіп қалады. Сөйтсе қыз Женмен бала кезден дос екен. Бет Доханы бізбен бірге ас іш деп оны үстел басына шақырады. Осыдан кейін олар су асты саяхатына аттанады. Сөйтсе ол жерде Шой жұмыс істейді екен. Қызды көрген Доха оған келіп кеше мас болғаныңда мені қалай мазалағаныңды білесің бе дейді. Шой болса өзінің кеше не істегенін осы кезде ғана есіне түсіреді. Алайда түр бермей тұр. Діттеген жеріне келген олар су астына сүңгиді. Бірнеше уақыттан кейін экскурсия аяқталып олар жоғарыға көтерілу қажет. Доханың ең артында жүзіп келе жатқанын көреміз. Шой болса барлығы дұрыс па деп сұрауда. Бұған жігіт белгі арқылы барлығының дұрыс екенін айтады. Жігітпен бәрі дұрыс екенін түсінген қыз оған қарауын доғарған кезде Доханың мазасыздық ауытқулар оянып ол қобалжи бастайды. Қатты қорыққан жігіт демалатын құралдарын алып тастайды. Жоғарға көтерілген Шой болса Доханың әлі шыға алмай тұрғанына күдікпен қарап тұр. Бір нәрсенің дұрыс емес екенін түсінген қыз су астына қайтадан сүңгиді. Оны тауып алып екеуі жоғары қарай көтеріледі. Осы кезде назарын таймерге аударған кезде оның қатып қалғанын көреді. Аң-таң болған қыз не үшін таймердің тоқтап қалғанына түсіне алар емес. Кейін қайықта оянып дереу таймеріне қайта қарайды. Бұл жолы таймері жүріп тұр. Көргенімнің барлығы түсінбе деп ойлап жатқанда бөлмеге Доха кіреді. Ең қызығы Доха кірген кезде оның таймері тағы да тоқтап қалады. Бұл жағдай қызды қатты таңғалдырады, себебі жарты жылдық таймері қалған қызға тағы ұзақ ғұмыр сүруге деген мүмкіндігі пайда болады. Әрине бұл үшін қызға жігітпен бірге болу қажет.
Егер осындай видеоларды жиі көргіңіз келсе, каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыз. Қоңырау шаны қосып қойыңыз. Сіздермен бірге болған кино айтушы.